Ең үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін футбол көріп, теннисті камераға түсіреміз. Виртуалды футбол. Үжді форматтағы матч. Жасанды интеллекті бейне инженер болашақта спорт трансляциялары қаншалықты өзгереді. Ең танымал спорт түрі футбол екенін бәріміз білеміз. Ол арқылы ақша тауып, бизнесіңді де дамытуға болады. Бағдарламамыздың алғашқы сюжеті соған дәлелі. Вашингтон университетінің мамандары YouTube-тан алынған видеороликтерді виртуалды түрде көруге болатынын дәлелдеді. Әрине, видеороликтердің басым бөлігі футбол матчтары. Әрбір жанкүйер футболды виртуалды түрде, яғни жақыннан, жан-жақтан көруге армандайды. Зерттеуші Константинос Рематес Microsoft HoloLens VR бас киімді қолданып, YouTube-тан алынған видеороликтерді қарап қоймай, одан видео ойындар жасауға болатынын көрсетті. Үшті форматтағы роликтерді көру үшін біз ойынды және ойынның мәліметтерін алдық. Алдымен ойыншының алдыңғы фонын алып, толығымен жан-жағын өзгертеміз. Әрине бұл өте қиын жұмыс болғандықтан оған күрделі нейронды жүйе қолданамыз. Бұндай жұмыстың өзінің кемшіліктері бар. Мәселен, доп кейде көрінбей қалады. Немесе ойыншылар бір-біріне жақын тұрса жоғалып кетуі мүмкін. Бірақ бұл уақытша мәселе. Зерттеушілер сонымен қоса ойынның жылдамдығында арттырып, шынайы матчқа жақындату үшін жұмыс істеуде. Әрине бұл салаға үлкен өзгеріс әкеледі. Футбол ойындары VR бас киіммен ғана емес, сонымен қоса өзіне қолайлы ракурсты таңдауға жол береді. Қазір біз тек футбол матчтарымен ғана жұмыс істеудеміз. Болашақта ойын тізіміне баскетбол, бейсбол және теннисті енгізуге тырысамыз. Негізінен бұл тәсілді тек спорт ойындарға ғана қолданбай, белгілі алаңмен болған іс-қимылдарды пайдаланып, үжді видео форматында концерт немесе театр көріністерінде көруге болады. Жасанды интеллекті виртуалды режиссері және бейне инженері. Бұл тағы бір спортпен байланысқан жаңа технологияның жетістіктері. Англияда Уимблдон турнирі өтті. Бірақ оған барған IBM компаниясының мамандары теннис жанкүйерлері болмаса да, спорт матчын тамашалаудың жаңартылған әдісін қолданған. Күніне бірнеше ойын, ондаған камераны пайдаланып, мыңдаған сағат видеоны өңдеу қажет. IBM бағдарламашылары жасанды интеллекттің Watson платформасын пайдаланып, сапалы ойын үлгісін көрсетуге тырысқан. Ол үшін ойыншылардың қимылдары, жанкүйерлердің шуы және ойын барысында берілген барлық мәліметтерді пайдаланған. Жанкүйерлердің шуынан ойында болған өзгерістерді, әділ қазылардың іс-әрекеттерін білуге болады. IBM зерттеушілерінің айтуынша, жасанды интеллект арқылы болған ойынның бітуінен кейін бейне нұсқасын жасай аласыз. Кейін оны әлеуметтік желіге де таратсаңыз болады. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмәм. Қаперіңізде болсын, егер сіз технологиялық стартаптың негізін қалап, тиімдері бірегей жобаны ойлап тапсаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады.